Так, біз қазір теңізде жүзіп келе жатырмыз. Так. О, 2, 3, 4. Бальный танц. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Не жатыр? Жоғарыда? 1, 2, 3, 1, Біздің семья қайда екен? 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, Мінекей қазір. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. А, мында қазір басталып жатыр. Пицца шоу болады қазір. Пиццалардың дәмін көресің. Анда қарама-қарсы настольный теннис. То есть мында как футбол. Ау, ау. А, мында палуба. 11. Ага, көрсетіп өтейін. Мында фуршет. Тамақтанасың. Хай. So, мында фуршетте тамақтар болады, түрлі-түрлі тамақтар. Тамақтарыңызды таңдайсыздар, жеп аласыздар. 24 сағат ашық. Особенно тәттілер өте күшті. Йогурттары, француз, нағыз йогурт. So, it's, бұл жерде индустар көп болғандықтан, Indian foodстар көп болады мұнда. Ал, қарама-қарсы бет, уже European foods. О, мұнда кешке жақын адамдар, қазір де отыр енді адамдар. Кешке жақын адамдар, жаңағы вид тамашалап отырады, шлейф, то есть көріп отырады. Мұнда қазір мен сіздерге көрсетемін. Кеменің шлейфі бар. Мында жүріп бара жатқан кездегі шлейф. Мінекей, көрсеңіздер. Так. Ұшан теңіз, теңізде кәдімгі. Ladies. Вот. А мында адамдар, міне тамақтанып отыр, көп адамдар. И жоғарысын көрсететін боламын. О, ұйқыларыңызды тұрдыңыздар ма? Мен ата жеті қаламын. Түріктермен таныстым да. Сосын не, семьямен. Күшті, күшті семья екен, иә. Ал сен білдіріп алған жоқсың ба? Білдіріп алдым ба? Жоқ, білдірген жоқпын. Айда, қасына келші. Жезер, отыр, жезер. Так, мен, оқырмандарға таныстырып жүрмін. Тамақтана беріңіздер. Таныстырып жүрмін. Тамақтана беріңіздер. Так, ары қарай таныстырайын. Бізде жоғарыда волейбол, баскетбол. О, не? А? Пицца. Пицца анда болайын деп жатыр, сағат 11-де басталады ғой. Мен оны неймін? Оқырмандарыма таныстырып жүрмін. Кроссовка киіп алғанмын ғой қасқа. Таңертең жүгірдім да, содан қалып кеттім. Уа, дебак. Мұнда баскетбол ойнап жатыр адамдар. Міне, көрсеңіздер болады. А, жоқ, крикет. Крикет па? Индийский ойын. Мында ойнап жатыр. Мен қазір 12-ші этаждамын. Көрсеңіздер. Күн ыссы. Күн ыссы кезде барлығы қарайып, жаңағы загар алып жатыр. Только не я дегенсің ба? Мен қарайғым келмейді. Қазір былай 12 этажда көрсете қояйын. Резерв ареяны сізге кейінірек көрсететін шығармын. Лейдис. Мінекей, осымен біздің кемеміздің саяхат, күндізгі саяхат бітті. Енді кешке сіздерге кешке не болатынын айтатын боламын. То есть көрсетемін видео арқылы. Көріп отырыңыздар, менімен саяхаттағандай болып. Няу.